Ağabey dostumuz ismiydi. Ya rahmet. Kalaysızlar jalpyalaryňyza. Selim. Birden bastan, bir daha bir 3-4 minut kötürek. Mungkin hali kiştet bozulatınlar başar. Men tanımaytınlar, men isim Ergali. Kazı biz Koreya'dan havarlaştık. Koreya'dan havarlaştım. Bizde tüm saat 11. Sizler de yanda 3 saat bizden keyin sizler. Tek men özüm ekranımda. Мен видеом көрініп тұр ма? Жалпы экраным көрініп тұр ма деген. Көрініп тұр. Едіге ағай, рекорд запис бастайсыз ба әлде қалай? Әлде күте аламыз ба? Записті. Бастап қойдыңдар ма? Онда бастай берейін, кейін запис болса өздері көріп өз не ала жатар. Қайырлы кеш. Менің есімім Ерғали. Мен осы үздік білім YouTube каналын жүргізушісімін. Өзім осы бір жыл бұрын бастадым. Қысқаша өзім туралы айтып өтетін болсам, есімім Ерғали, өзім оңтүстік Қазақстан облысы, жалпы Шымкент қаласының тумасымын. Оған дейін қарапайым мектепте оқығанмын. Қарапайым Шымкент қаласында 25-ші мектепте оқығанмын. Одан кейін Алматыда Қазақ ұлттық техникалық университетте бітірдім. Ол жерде есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету деген бакалаврды оқыдым 2004 жылы 2008 жылдар арасында. Одан кейін барып, болашақ бағдарламасымен Ұлыбританияда Ноттингем университетінде магистратура, IT магистратураны оқып бітірдім. Ол 11-12 жылдар оқыдым. Одан кейін барып, арада 5 жылдан кейін, 6 жылдан кейін Кореяда PhD докторантураны IT менеджмент бойынша оқып бітіріп, биыл бітірдім. Қорғап шықтым дипломды. Жалпы осы уақытқа дейін өз тәжірибемді бөлісу барысында осы сіздерге мына YouTube бастау қиын ба және өзімнің өткен тәжірибем бойынша бөліскім келіп жатыр. Мына Едіге ағай мына вебинарды ұсынып еді, сол үшін біз мақұлдадық. Енді неге бұл тақырыпты таңдадым? Себебі қазіргі таңда қазақ контентін, мен өзім енді қазақ тілді адам болғаннан кейін бізде ең бірінші нәрсе қазақ тілді контент өте аз, соған дәріптеу мақсатында, яғни қазақ контентті көбейту мақсатында вебинар. Негізгі мақсат осы. Сонымен жалпы бүгін тақырып төңірегінде YouTube бастау қиын ба деп алдым, себебі бұл YouTube бастау қиын ба деген сұрақ бірден егер жауап ретінде айтатын болсам, ол мен былай жауап берер едім. Оңай емес. Қиын деп айту дұрыс емес шығар, оңай емес деп мен айта аламын. Сонымен осы YouTube білім басталған туралы айтып өтейін. Ең бірінші сұрақтың қалай басталды? Бұл YouTube басталған кезде, өзімнің басынан өткен кезде былай басталды. Көпшілігін айтатыны, жалпы пайдалы контент жоқ дейді да. Мысалы, мен осы сабақ өтейін деп жатсам, бір материал алатын болсам, барлығы орысша немесе ағылшынша тілінде деп айтылады. Сол үшін әрине қазақ тілі мүлдем жоқ деп айтуға дұрыс емес. Менің айтпағым, пайдалы контент, сапалы контент деген белгілі бір тақырып төңірегінде, мысалы, IT болатын болса, IT түрінде қазақша контент ондай көп емес. Егер салыстырмалы түрде орыс тілді немесе ағылшын тілде салыстыра айтатын болсаңдар, көп емес. Құдайға шүкір, осы 1-2 жылдың ішінде өсіп келе жатыр. Екінші нәрсе, жалпы мынандай бір сұра айтылау әңгіме бар, қазақша контентке сұраныс мүлдем жоқ. Мен оған келіспеймін, себебі қазақша контент дегенге әркім әртүрлі түсінеді, бірақ одан сұраныс жоқ дейтін болса, онда мен мысалы осы 1 жыл 1.5 жылдың төңірегінде менде мысалы 5.5 мыңдай жазылушы болды және бір просмотрлар болып жатыр. Құдайға шүкір өсіп жатырмын жалпы. Енді өз басым YouTube-ты қалай бастадым? YouTube-ты мені негізі бастау былай ойында болмаған. Бірден айтайын, ондай ойда болмаған. Негізгі бастаушы қозғаушы күш болған ол бір мұғалім деп айтайын. Маған бір мұғалім жекеге жазды, ауылдың бір мұғалімі деп айтайын. Енді ауылымыз жалпы қарапайым мектептің мұғалімі, ұстаз мұғалім, информатик. Сол кісі бір сол кезде естеріңізде бар болса, хакерангта бір есеп болған екен. Енді өте бір оңай есеп керек.
кәдімгі олимпиада десе өте оңай, ол оңай ғой деп айтсам мен шығара алмаймын деп, содан сол мен өзім енді өзімді ұялып кеттім. Сол кісіге мен бар мүмкіндігімше көмектесуге тырыстым, бірақ те ол кісіге ғана емес, ақыр ол кісіге көмектесекеннен кейін осындай проблема басқа да мұғалімдердің алдында шығар деп, сол үшін мен бүкіл өзім білетін білімдерімді барлығын бөлісуге жөн көрдім. Қаңтарда бастадым, жалпы негізі видеоны аштым 2021 жылы, жоқ 20-шы жылы 28 декабрьде ашқан екен. Содан кейін барып басталды. Бір айдың ішінде видеолар салып бастадым. Ол туралы айтам. Енді мынандай бір, егер YouTube канал ашатын болсаңыздар, міндетті түрде мына үш, өзімнің ойымша үш сұрақты айқындап алу керек. Бірінші, не мақсатта? Яғни не мақсатта канал жүргізбекшісіз? Жайдан жай басқалар барлығы YouTube канал бар ғой, сіз де соған қосылу керек қой деп болса, ол дұрыс емес. Ол екінші нәрсе, егер табыс көзі деп бастасаңыздар, онда сіз мынау сапалы мен пайдалы дегендерді уже ұмыта бастайсыздар. Қай жағдайда? Егер мысалы IT төңірегінде болатын болса, IT төңірегінде мынандай сапалы, пайдалы дегендер уже ұмыта бастайсыз дегенім, ондай көп болмайды. Табыс көзі ол блогерлер болса, мысалы жаңалықтар болатын болса, өсек, сондай сияқты нәрселер болатын болса, табыс көзін істеуге болады. Ол бойынша да біраз алда айтып өтем, бірақ негізі табыс көзі деп бастамаңыздар. Егер табыс көзі деп бастайтын болсаңыздар, онда жақсы сапалы контентке жұмыс істемейсіздер өзі. Екінші нәрсе, кімдерге арналады? Өйткені мынау нәрсе өте маңызды. Менің өзім ашқан кезде мен негізі мектептің деңгейіне, жалпы мектеп деңгейі, одан кейін мұғалімдер үшін деп ашқан болатын. Егер мұғалімдердің деңгейі артылса, яғни жоғарыласа, оны одан шығатын шәкірттер, оқушылар міндетті түрде жақсы болады деп ойлаймын. Сол үшін менің мақсатым мектеп, бірақ мектептің ішінде мұғалімдер болды. Өйткені егер кейін де мен ашқаннан кейін біле бастадым, Python тілі енгізілген, ол жаңа тақырып ретінде 6 сыныптан басталады, ол күрделі, бірден жақсы оқулықтар жоқ деген секілді. Екінші, баратын мақсаттарыңыз қандай? Бұл баратын мақсат дегенде сіз мынаны түсініңіздер. Мысалы, мен енді бір мысал ретінде, мүмкін 10,000 жазылушы, мүмкін 1,000 жазылушы, бірақ менің мақсатым мектептің деңгейін көтеру болды. Негізгі мақсат осы, мектептің деңгейін көтеру. Себебі мен YouTube-ты бір алдында бастайым деген ойым, ол өзімнің қазіргі білетін, яғни жасанды интеллект бойынша білетін программалау сол төңірегінде бастасам, оған аудитория, қазақ аудиториясы әлі жетілмепті. Сол үшін сол мектеп деңгейіне түсіп, барлық мектептің программасын бойынша видео түсіруге кірісіп кеттім. Сол үшін бұл YouTube-ты ашатын кезде осы бір үш сұрақты жақсылап айқындап алсаңыздар, уже ары қарай кете береді. Енді өз тәжірибемен ой бөлісейін. Бірінші, ол міндетті түрде YouTube-ты болған жүргізетін болсаң, сапалы жағынан кіретін болсаң, ол өзің білетін сфераны, өзің білетін сфераны алу керексің. Менің салам IT болғандықтан, мен IT төңірегінде болдым, бірақ қазіргі салам ол жасанды интеллект және программалау болды, бірақ жасанды интеллект туралы бастадым. Егер осының өзін бастаған өзінде салыстырмалы түрде басқа видеоларымен қарағанда, мына жасанды интеллект ондай жоғары емес, көп емес просмотрлары. Бірақ енді ол, мен одан қобалжыған жоқпын, яғни настроем түскен жоқ, көңіл күйім түскен жоқ. Себебі мен түсіндім, жасанды интеллектке әлі аудитория өспеген. Сөйтіп программалау үшін Python-ды бастап кеткен болатын. Екінші, видеолар саны және оларды жүктеудің арасы. Бұл дегенім, өзімнің тәжірибем бойынша айтайын. Мен видеоны жалпы мен қаңтарда бастадым, бірақ бірінші ай, қаңтар айында мен 36 видео сабақ салдым. Бір айда 36 сабақ салдым. Әрине, бұл енді өте көп те шығар, бірақ бір айдың ішінде мен барлық нәрсені жұмыс істеуге түсіндім. Яғни өзімнің мүмкіндігімше, сол өйткені сол кездер сәлде болса қолым бос еді, енді сөйтіп бастап кеткенмін. Сонда мен бір айдың ішінде 36 сабақ салдым. Бұл среднем бір күніне бір екі видеоны салып отқан. Екінші нәрсе, қараңыздар, бұл жерде нәрсе. Мен 55 күнде мынандай нәрсе бар. Бірінші, ана YouTube істеген кезде екі нәрсе бар, екі критерий бар. Бірінші критерий, ол 1,000 адамның асылуы керек деген. Мен жерде мен әдейі өз басымнан шын мәнінде өткен нәрсе, 55 күнде, яғни мен ашқаннан кейінгі күннен кейін, 55 күннен кейін 55 видео сабақ салыппын, және осы аралықта мен 999 жазылушы, мен әдейі 99 55 деп алған. Негізі осы күнде менде 1,000 жазылушы болды.
55 күнде 55 видео сабақ болды. Негізі мен тура былай істегенмін, бірақ санап көрсем тура осылай сәйкестік болды. Сол үшін осы екі нәрсе, мысалы бірінші нәрсе мынау болатын болса, өздеріңіз білетін нәрсеңіз. Екінші нәрсе бұл осы видеолар салған кезде аралықтарыңыз, егер аралары суып кететін болса, я мысалы ұзақ видео, енді келесі сұрақ, ұзақ видео ма әлде қысқа видео ма? Бұл да жақсы сұрақ болуы мүмкін, егер араларыңызда болса. Мен өз тәжірибемнен былай бастайын. Егер мынандай нәрсе болады, ұзақ видеолар болса, адамдар жалға бастайды, көру жағынан нашарлай бастайды, то есть просмотр. Ал егер қысқа болатын болса, қысқа видеолардан ана жерде 1000 жазылушыдан бөлек 4000 сағат просмотр болу керек. Сіз мынау қысқа видеомен просмотрмен жете алмайсыз, ұзақ видео керек болады. Сол үшін мен былай істеген, енді мен сәйкестік болып қалды ма, енді білмеймін. Мен лайв сабақтар жүргіздім. Әрбір субота, әрбір жексенбі күні, яғни қаңтарда 5 түрлі сабақ болды. Ол 1-1 жарым сабақ қан лайв түрінде YouTube-та жүргізген болатын. Және қанша одан кейін мынандай нәрсе бар, өз тәжірибемнен болған. Қанша адамға көмек беру шынымен бақыт екен. Бұл жерде мен айтпағым, мысалы, мен қаңтарда бастадым. Мына Python 0-ден бастап тегін курс болды. Просто өткіздім. Одан кейін ақпанда пәндік олимпиада, негізі мен бұған дайындалған жоқ, пәндік олимпиада болады дегенге дайындалған жоқ. Мен просто осы бір айдың ішінде осы 36 сабақ болды дедім, осының ішінде мен қандай нәрсені білдім, соның бәрін іле бердім. Бірақ осы питонда нөлден бастаған курс деген осы 5 сабақ бар, содан оқығандар уже мынау ақпанда, ақпан айындағы пәндік олимпиадалардың нәтижесін бере бастады. Бұл дегенім, мысалы қалалықтан, аудандықтан орын алмаған дегендерін мынау жай ғана 5 сабақты көру арқылы олимпиадаларын жүлде алды. Мысалы ол мен үшін ондай нәрсені білу менде бақыт болды, өйткені мен бір адамға өсуіне ықпал еттім, яғни белгілі бір дәрежеге жетуіне әсер еттім деп. Енді пайдалы кеңестер. Бұл жерде бірден айтайын, сіздер қазақша контент істеп жатқаннан кейін кемі 50 видео болмай, және жазылушылар, қаралымдар туралы ескермей қойыңыздар. Сіздер мүмкін мынандай болуы мүмкін ғой. Мысалы бір видео саласыз, одан кейін мүлдем жазылушы болмайды, одан мотивацияларың түсіп кетеді. Одан кейін екінші нәрсе, видеолардың арасын бір айдан асырмау керек. Бұл дегенім, мысалы сіз бір видео жүктедіңіздер, егер арасы суып кететін болса, мысалы бір 3-4 айға кетіп қалатын болса, онда қайтадан 50 видеоны жеткізу керек деп түсініңіздер. Мүмкіндігінше аптасына 2-3 видео салуға тырысу керек. Пайдалы деген сияқты. Енді басында, негізгі енді бастаушылар өздеріңізге тәжірибе жинау мақсатында 5-10 минуттық видеолар жақсы. Себебі 5 минутта уже болемен не айту керек, соны былай түйіндеп, түйінін айтуға тырысасыздар. Одан кейін бірақ арасында YouTube Live жүргізген дұрыс. Не үшін? Себебі сізге 1000 адамнан бөлік 4000 сағат жинау керек болады. 4000 сағатқа мынау 5-10 минут видеолардан жетуге болады, бірақ біраз уақыт алады. Ал мынау лайв YouTube лайв каналдар жүргізген кезде, сабақтар жүргізген кезде ол жерде бірге отырады, одан кейін кәдімгі сабақ болғандықтан ол жерде басқа адамдар сабақ түрінде түсініп, мынау YouTube-та сағаттың санын өсіре аласыздар. Одан кейін бірінші кездерде мынандай нәрсе бар, монтаждау, техникалы сатып алу. Мысалы менің жағдайымда ондай нәрселерге мен ақша құртқан жоқпын. Себебі мен ажыды қазір келесіне, мынау монтаждауға, техника сатып алу, оформление там бір біле дегендер көрермендер үшін айтылатын, мысалы солар үшін деп айтатын ойлайсыз тұрмын. Мысалы мен мынандай камера, качественный камера сатып алсам, там білмеймін мына жерде істейсіз. Оның бәрі негізі жақсы, бірақ оның бәрі өзіңіз үшін да. Ал көрермендер үшін ол нәрсе маңызды емес. Негізгі айтылатын нәрсе ол көрермендерге қызығы, ол сіздің беретін контентіңіз, сіз қалай жеткізесіз, сол маңыздырақ. Себебі пайдалы контент өз көрерменін әрдайым табады. Және екінші, соңғы нәрсе бұл кері байланыс. Сіздер кері байланыста, мысалы сіз біреу жазатын болса, соған өзіңіз жауап беруге тырысыңыз. Мен енді өзім мүмкіндігінше бастапқы кезде болсын, кім жауап береді, кім сұрақ қояды, барлығына көп ұзамай бір сағат, екі сағат, ары кетсе бір күннің ішінде жауап беруге тырысып жатқан. Ол кері байланыс сіздің көрермендеріңіз бен сіздің араңыздағы байланысты жақсартады. То есть мысалы көрермен сізге бір сұрақ қоятын болса, ол мен көп жағдайда YouTube-та көбіне жауап бермеуге мүмкін, бірақ сіз басында сөйтіп жауап беріп отырсаңыздар,
сіз уже араларыңыз жылы қарым-қатынаста бола бастайсыздар. Енді контент құруға кемі не керек деген сұрақ бар. Ең бірінші ниет және мотивация. Бұл не үшін? Себебі сіздер айтасыздар кейде уақыт жоқ, материал жоқ, не басқа. Бірақ егер шын мәнде ниетіңіз дұрыс болатын болса, жалпы ниет мысалы, менің ниетім мына бір оқушыға шынмен үйрету, көрсету немесе мына ұстаз. Ол кезде уже мыналар уақытта, материалды бәрі өзінен өзі табыла бастайды. Себебі сіз біреуге үйретуге, кеңес беруге немесе бұл дәрежесін өсіруіне көмектесемін дейтін болсаңыздар, уже сізде мына нәрселердің барлығы өзінен өзі табыла бастайды. Екінші нәрсе не керек? Онда көп нәрсе керек емес. Компьютеріңіз болса, Zoom болса. Не үшін Zoom? Себебі менің барлық видеоларым, негізі соңғы видеоларым барлығы Zoom-да істелінеді. Онда мен қазір көрсететін шығармын, Zoom-да қалай істеу керек. Zoom-ның өзі Zoom болса болды. Өздеріңіз мына жерде мен всегда мен өзімнің экран Zoom-да бір жақсы жері экранды бөлісе аласыздар экранмен. Одан кейін өзіңіздің сүйретін видеоңыз көруге бұрышқа қоя аласыздар. Ол да бар. Одан кейін соны өздеріңіз сақтап, кәдімгі YouTube-қа бірден жүктей аласыздар. Одан кейін тағы бір нәрсе бар. Мынау жасайтын movie программа дейді та, бірақ мынаған особо бір назар аударып, ойбай менде мынау жоқ, болды мен істемей қойдым. Бұл негізі қосымша жүреді. Бұны мен жай ғана қосымша ретінде жүрдім. Мен бұны iMovie деген нәрсені, менде енді Apple-дың несін қолданамын ғой, сол жерде iMovie бар, бірақ мен бұрда монтаждар особо жасамаймын. Менде бір кәдімгі шаблон бар. Сол жерден көбіне мен видеолар ұзақ болса, солар жабыстыру үшін ғана қолданамын. Ал бастапқы кезде мен iMovie-ді де қолданбадым. Бастапқы кезде мен мынау әрбір Zoom 40 минут сайын үзіліп отырады ғой. Сол үзілгеннің өзін YouTube-қа салып, сол жерде жалғасы деп мен солай басында сөйтіп жүрдім. То есть ешқандай монтаж істеген жоқпын, істеген бірден YouTube-қа жүктеп отырдым. Одан кейін әрине YouTube керек, және интернет керек. Бұның ішінде YouTube-тың ішінде тіпті монтаж жасайтын программаның өзі де бар. Бұл дегенім YouTube-тың ішінде кесетін жерлері бар. Бірақ мұн бір жаман жер YouTube-та бір-бір екі видеоны жалғай алмайсыз. Там тек қана бұл YouTube-тың өзінің студиосында кесе аласыздар. Мысалы, мына жерге кейбір араласын ұзақ сөз болып қалады, немесе бір керек емес сөздер айтылып кетеді, немесе бас жағы соңғы жағын қысқарту керек болады, сол кезде YouTube-тың өзінде бар. Енді мына жерден тағы да бір қосымша ретінде бір нәрсені айта салайын. Мен мына жерде ожидание реальность дегенді өшіріп тастаппын. Негізі ожидание реальность деген нәрсе бар. Білмеймін, оны қалай өшіріп тастаймын. Ожидание реальность деген нәрсе, мысал айтайық. Сіз бір видео түсірдіңіз, бір тақырып таңдадыңыз да, ол идеальный тақырып болады деп ойлайсыз ғой, мен білмеймін енді. Сөйтесіз де, оның түсіруін бәрін қамтамасыз, камерасы да, качествосы бәрі бар. Сөйтіп оны монтаждауға там 10 сағат құрттыңыздар. Енді бәрін идеальный қылып шығарғыңыз келеді ғой. Сөйтесіз де, кейін жүктейсіздер и қарайсыз. Просмотр максимум бір 10 адам просмотр. Одан кейін не болады? Мотивацияңыз бәрі төмен түседі, барлығы бытшыт болады. Сол үшін сіздерге айтатын, ожидание реальность деген нәрсе ол шын. Сіз 50 видео пока жүктемей, оны неғылмай қойыңыздар, ескермей қойыңыздар. Әрине оған уақыт керек, оған не істеу керек. Сол үшін ожидание реальность деген нәрсе бар, сол нәрсені қатты ескеру керек. Одан кейін мына жерде енді сұрақтарыңыз бар болса, сұрақ қойыңыздар. Мен осыдан кейін кішігірім сол өзімнің YouTube каналымды көрсетейін ішкі жағынан. Осы жерге дейін сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ жоқ. Жалпы YouTube бойынша. Онда мен мына жерде жалпы менде YouTube-тың өзінің ішкі каналым бойынша енді сіздерге қосымша нәрселерді көрсетейін. Мынау менде канал бойынша. Бұл ішкі нәрсем. Қарап отқаныңызда мына жерде мен қосымша менде ровно менде всегда бестер жақсы көремін. 5555 адам бар. Мына YouTube-ты жүргізген кезде мына жерде мынандай VidIQ деген не бар? Приложение бар ненің ішінде. Оны орнатып алсаңыздар болады. Бұл VidIQ дейді. Бұл жерде кәдімгі мынау бұл өте пайдалы. Қай жағынан? Бұл сіздерге мысалы бұның несі пайдалы. Енді мен кіріп шығып көрсете салайын. Мысалы мен орнатып қойдым, өздеріңіз кіріп шықсыңдар. VidIQ деген нәрсе. Бұл жердің пайдасы мына жерде.
мен бірден соның ішіне кіріп айталық, бұл сізде анализ жасап отырады, сіздің контентіңіз бойынша анализ беріп отырады, кейде кеңес беріп отырады. Мен тіпті енді конкурент деп айтпай қояйын, маған мысалы өзіме қызық бір каналдарды алдым. Енді бұл сіздер конкурент деп алмай қойыңыздар, бұл жерде мен өзіме маған қызық адамдар менен жоғары деген. Өйткені бұлардың маған контенттері ұнайды және олардың материалдары ұнайды. Осы бойынша мен өзімді салыстырып отырамын. Енді бұл жерде ой мен конкурент деп ондай ойлау болмауы мүмкін. Бұл жерде жай ғана мен қазақша контенттерді қарап отырмын. Қазақша контенттерді дәл сапалы менің мамандығыма сәйкес келетіндей. Қарап отырсаңыздар, мына жерде олар бойынша сіздер мынау нелерін қарап отырасыздар. Кім қанша алды бұл мен. Бұл видео IQ-дің тағы да бір плюсы. Мысалы, сіз қазіргі таңда қандай темалар сізге пайдалырақ береді? Мысалы айтайық, сізде мына жерге көрсетеді қазіргі ыстық темалар. Мына жерге қарап отырсаңыздар, барлығы мына learn Python-ға байланысты, то есть көбінің іздейтіні Python-ға байланысты темалар екен. Мен қарап отырсаңыздар, мына жерде өте жоғары, яғни Python-ға байланысты тема алатын болсаңыздар, өте жоғары деп. Немесе мына жерде тағы да бір нәрсені айтып көрсетейін. Мынаның ішінде мынау орнатқаннан кейін мынау achievements деген нәрсе бар. Сіздің жалпы осы VidIQ-дің ішінде қандай дәрежелеріңіз бар, қандай нәрсе, қандай видеоларыңыз жақсы өтіп жатыр, қандай алдыңғы айда қандай болды. То есть бұл нәрсе сіздің әрбір каналдағы іс-әрекеттеріңіз. Мысалы, мына жерде ең менде топ видеоларым бірі ол 25 мың болған мынау видео екен. Мынау Kahoot туралы бойынша. Және мына жерде achievement channels audit деген нәрсе бар. Бұл жерде сіздер мысалы бұл жерде өздері аудит жасайды. Мынау VidIQ-дің өзі аудит жасайды. Мысалы, мына жерде айтады. Мынау бір каналдарыңыз соңғы мынау 2 VPH деген 2 просмотр views сағатына дейді. Мынау 2 нем сағатына 2 рет просмотр болған. Қалғандары мысалы көрсетеді. Және мына төмен жағында кеңес беретін нәрселер. Мысалы видеоның тақырыбы кем дегенде 31 сөз 31 символдан тұру керек дейді да, мысалы мына жерде сіздікі өтіп жатыр. Мына жерде description дейді, мына жерде описаниялары кемінде кейбір видеоларың мынау описаниялар 300 болу керек дейді. Кемі описание дегенім қазір көрсете салайын описание не екендігін. Описание деген сөз мынау видеоның тақырыбынан кейін астында болады ғой, сол жерде кемі 300-ден тұратын болу керек. Одан кейін мына жерін бәрін қарап, былайша айтқан кезде мынаның бәрі жасыл болса, сіздің мына видео контенттеріңіз жоғарылай бастайды. Одан кейін тағы да бір нәрсені көрсеткім келіп жатқанына, екінші бір инструмент, мына Social Blade деген нәрсе бар. Бұл жерде жалпылама сіздің не бойынша көрсетеді. Мысалы, мына жерде соңғы 15 күн бойынша, 15 күн бойынша видео просмотрларыңыз среднем қалай көріп жатқан көре аласыздар. Енді мынау estimate дейді, негізі бұл қате есептеледі. Себебі біріншіден менде табыс көзі мен шынай керек осы уақытқа дейін әлі мен YouTube-тан ақша снимать етіп көрген жоқпын. Мен білмеймін қалай шығарылды, бірақ ақша жинау ондай үлкен емес. Өйткені қазақша контент аз болғандықтан оған просмотрлар мысалы бізде білмеймін 2000-3000 просмотрға бір ғана доллар. Ал ағылшынша түсіретін болсаңыздар, енді ағылшынша жалпы айтқан 1000 просмотрға 1 доллар. Типа солай сияқты ескерсе болады. Енді мен ол менің табыс көзім не болған жоқ, мынау не болған ақша болған жоқ, сол үшін менкінде жалпы видеолар іліп пайдалы болу. Қарап отырсаңыздар, соңғы 15 күн бойынша мынау subscribe бойынша және view-лар бойынша көре аласыздар. Және қандай видеоларым, мысалы мына жерде user videos деген бар. Бұл жерде осы мысалы топ 50 видеоның ішінде соңғы 50 видеоның сол туралы көру болады. Қай видеолар мен өткен мысалы айтайық. Мына жерде most view videos дейтін болсаңыз, просмотрлар бойынша. Қарап отырсаңыздар, міне 25 мың просмотр, мынада 22 мың. Былайша айтқан кезде мына жерде топ 50, яғни үздік 50 видеоның ең алдысы, ең соңғысы осы 50-дегі 1.8 просмотр, то есть 1.800 просмотр деген сөз. Осылай секілді. То есть қандай темалар қызығып отқанын көрсеңіздер болады. Бұл енді Social Blade бойынша. Жалпылама статистика бар мына жерде. Менің кірген уақытым, қашан ашқандығым, контент 20, Қазақстан бойынша және мына жерде 55 және общий менде видео 228 видеолар саны. Тағы не?
Ну, в принципе, осы нәрселер мына жерден көрсетіп, бағана мен көрсеткім деп отқан просмотрлардың ішінде. Мынау, нерде тақырып 60 символдан ба тұру керек? Мына жерде кемі, мына description, описаниеда 300 символдан тұратындай бір сөз жазылу керек. Ол болды осы негізгі айта. Негізі ондай қатты күрделі емес, бірақ жұмыс істейді. Басына жоқ дегенде басында жұмыс істеу керек. Так, мына жерлерде енді сұрақтар бар екен. Қандай екен? Так. Сергей Димин видео стоп сейчас айслайн. Не жерде сұрақтар бар болса, оқып көрейін, жалпы сұрақтарыңыз бар болса, айта берсеңіз, сұрақ қоя берсеңіздер болады. Так, сіз өзіңіздің осы екі ай бұрын бір жоба бастадыңыз ба? Үздіктер деген жоба, сол туралы айта кетейін. А. Жақсы, мейлі ол да жақсы сұрақ. Негізі, сіздер мүмкін білесіздер ма, білмейсіздер ма? Жалпы мен осы қазіргі таңда үздіктер деген бір жоба аштым. Енді өзімнің өйткені негізгі мақсат осы жаз кезінде мынау олимпиадаларға қатысып жүрген немесе опыты бар, бірақ қиналатын оқушылардың барлығын жинап алдым. Кім қызығушылығы бар, жалпы барлығын ала бердім. Солар менде 75-тен аса бір оқушы жиналды. Енді оларды көрсетсем, мейлі оларды да көрсете салайын, бірақ ол енді YouTube-қа сәл қатысты емес. Так, ол үшін SMP сайты бойынша кірейік. SMP сайты бар. SMP сайтында бұл жерде негізі YouTube-та сәл аут қылып жатырмыз, бірақ үздіктер деген проектте ол былай болды. Мен өзімнің осы Python тілінде мынау осы SMP сайты бойынша мына жерде курсы бар. Курсыдың ішінде мына жерде мен оқушылардың бәрін жинап алдым. Олардан 75-ке тарта оқушы болды. Оларды мектеп бойынша, класстар бойынша бөліп, ол класстар бойынша белгілі бір есептен шығарған осы курс, мысалы, язык программирования C++ деген курс бойынша кемі 6-7 сыныптар үшін 75 есептен жоғары және 8 сыныптан жоғары 150 есептен жоғарғы оқушыларды келесі үздіктер, яғни бізде 2 айға арналған бұл үздіктер болды. Ол отборочный тур болды. Осы отборочный турдан өткен адамдарды, оқушыларды ары қарай тереңдетіп, мен бар, Едіге ағай бар, тереңдетіп келесі мынау алдағы келе жатқан олимпиадаларға дайындық курс ретінде жүріп отамыз. Яғни біз как ментор боламыз. Мысалы айтатын болсам, 6 сыныптың кі бойынша егер қарап отсаңыздар, мына жерде 23 оқушы болды, 6-7 сыныптар. Яғни барлығы шығарды. Екран көрсетсеңіз. Ой, бұл не жер көрсетіп тұрмын, кешіресіздер. Жақсы, шеер жасайын. Так, шеер. Көрсетіп, міне. Так, мына жерде көрсетейін дегенім, мынау үздік SMP сайты бойынша, мұны басынан кірейін. Мына жерде SMP сайтына кіретін болсаңыздар, мына жерде курсы деген бар, осы курсы бойынша өткені, мына жерде әрбір тарау бойынша өтеді де, менде осы тарау бойынша жүріп, бізде мынау үш түрлі группа құруға болады. Осы үш түрлі группадан 6-7 сыныптар үшін 75 есеп, мынау 8-ден жоғары қарай 150 есептен жоғары шығару керек болатын. Мысалы 6-7 сыныптар үшін программалаудан олимпиадалық есептерді шығару үшін мысал айтайық. Енді нері таныс фамилияларды көріп қалсаңыздар, енді өздеріңіз оқушыларыңыз да бар. Жалпы айтқанда мысалы 6-7 сыныптарды мен жеке-жеке бөлген кезде, міне мына осылай мынау бірінші күннен басталған кезде әрине басында кірді, бірақ ешқандай есеп шығармады. И соңында бүгінгі мысалы 26 күн мына жерде соңғы шығарған есептер мына оқушылар міне 78-79. Жалпы айтқанда 6-7 сыныптар үшін міне 75-тен жоғары олимпиадалық есептерді шығара алғандығы. Әрине мына жерде және де шығарып жатыр әлі де болса. Сол секілді 8-9 сыныптарда бір қарап отсаңыздар, міне мынау жоғары жақтағылардың барлығы уже 100-150-ден асқан есептерде бар. То есть бұларға да мен қосымша
қарап осы проектінің ретінде өзінің жеке проектін сол секілді 10-11 сыныптардікі де бар осылай бөліп-бөліп оқушыларды жеке-жеке жалпы қарап отырамыз. Бұларға да не сабақ түсіріп видео YouTube-қа салып тұрдыңыз ба? Видеоларын. Иә, бұл негізі видеолардың барлығын біз түсіргенбіз. Солардың олар осы 2 айдың төңірегінде өздері қарап, өздері шығару керек болатын. Одан кейін барып, бұйырса алдағы уақытта мына Ергияға екеміз алгоритм бойынша өтетін болсақ, соны ары қарай жалғастыратын боламыз. Алгоритм мына решение олимпиадных задач бойынша уже жүретін боламыз. Қалай YouTube бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Ай, IT контент жайлы, немесе басқа да үздік біліп туралы сұрақтарыңызды қоя берсеңіздер болады. Мүмкін болса, YouTube-қа түрлі ақпараттар салып көркейте беріңіздер, дамыта беріңіздер. Бізде қазір мынау сапалы, былай, біріншіден контенттің өзі аз, екіншіден контенттің арасынан контент аз болғаннан кейін оның сапасы да әлсіреп жатыр. Егер контент көп болса, онда түбінде сапаға жұмыс істей бастаймыз. Себебі сапа ол әрдайым жоғары орында тұрады. Менің мақсатым Едіге ағай сияқты бар, болмаса басқа да бар. Жалпы біздің мақсат осы IT контентті жоғарылату, көтеру, сапасына жұмыс істеу. Түрлі-түрлі жобалар бастай берсеңіздер болады. Бастысы ол көрермен өзін табады. Да, қандай сұрақтарыңыз бар? Не бөлсейік, не көрсетейін? Так, мен мысалы, мына нәрсені көрсете салайын, негізі мен YouTube-та түсірген туралы мен көрсетпеппін, қалай YouTube-та мен түсіремін. Ол үшін экранды бөлсейін. Так, экранды бөлсейін де. Экранды бөлсейін, экран көрініп тұр ғой, иә? Мен мысалы видео түсіретін болсам, мен YouTube-та Zoom-да аламын. Zoom-да мысалы қазір бүйтіп бастаймын да. Осы жерден енді қазір менің экран өзім түрімді көресіздер. Осы жерде кадрды басып, одан кейін мына жерге шер жасағаннан кейін мына менің экраным шер жасалды ғой. Мына жерде әрдайым менде тұрады мына бұрышта. Мен мына бұрыштағы көрініп тұр ма мына көрсеткенім. Осы жерге қоямын да, одан кейін ары қарай кадрды мына жерге Python-ның осы жерде сабақтарын осы жерде түсіндіре беремін. Сөйтіп осыны запись істеймін, кадрды запись деген кезде өзі мына рекордты бассаңыз болды уже запись жүре береді. Кейін осыны кәдімгі сабақ түрінде қоя саламын. Мына жерге жазылатын нәрсенің бәрі. Кейде болады, мен сабақ жүзінде жүргіземін. Сабақ болады, мысалы, бір екі адам қосылады. Бір екі адам қосылғаннан кейін мен қарап отырсаңыздар, ол жерде ол адамдарды түрлерін көрсетпеуге тырысамын. Себебі әркім ыңғайсыздануы мүмкін, болмаса жалпы өзім сабақ болғандықтан мына жерде көрсетпеймін де. Мысалы, мына жерге мен жай ғана пин деп айтамын. Мына жерге пин деген сөз осы видеолар кімдер кірді, олардың барлығы көрсетпеймін, тек қана сөйлеген адам, яғни сөйлеуші адам ол мен болатын болса, мына жерге үш жұлдызшаны бассаңыздар, осы жерде пин деген нәрсе бар, пин деген сөз ол қатырып тастайды, осы жерге осыны кәдімгі бұрышқа кесіп қойған сияқты қойып қояды. Сөйтеді да, тек қана өзінің түрінді ғана көріп отырамын. Ал қалғандарды көзі көрінбейді. Осы осы болған екен, запись тоқтатып, ары қарай YouTube-қа сала саламын. Ондай қатты күрделі емес қарап отырсаңыздар. Мен түрім бар, өз экраным дайын, өз экранымды қолданамын. Я Zoom-ды қолданамын. Егер презентация істейтін болса, сол секілді мына жерде үш презентация жасап отыра беремін. Так. Share. Сол үшін Zoom-да Zoom бар болса болды, жары қарай барлық сабақтар келе береді. Ондай күрделі емес. Сұрақтарыңыз бар ма? Егер сұрақ болмаса, онда Ерге ағай сізде? Жоқ, менде сұрақ жоқ. Сұрақ болмаса, онда аяқтай берсек болады. Ағай, сіз реклама алмайсыз ба? Негізі реклама жасамаймын дедім. Себебі сіздің реклама бар, бүкіл видеоңда шығып тұрады. А, жоқ, ол неге шығады? Себебі менің, егер менің каналдарым шығатын болса, онда
Сіздің іздеген тематикаңыз менікіне ұқсас болып тұр ғой. Сол үшін шығып жатқан шығар. Ол значит, ол жерде YouTube жұмыс істеп жатыр деген сөз. YouTube алгоритмі жұмыс істеп жатыр. Есім сондай, мысалы, менде де, мысалы, YouTube каналда айтып бүлімде. Менде мысалы не қосылмаған андай ақша төлеу деген, потому что сағаттар көп емес те. Бірақ не, бірақ мен видеоны мысалы өзім басқа бір аккаунтына ашсам, алдында нелер рекламалар қосып береді. Оны YouTube өзі қосып береді сияқты видеоның бәріне. Алдыңғы видеоларға қарайды да, негізі алдыңғы сіздің видео іздеген видеоларыңыз қарайды. Бір рет болсын қарасаңыздар, өйткені қазақ контент, негізі қазір контент енді-енді дамып жатыр да. Сол үшін ондай көп емес, мысалы, IT білім бар, басқа бар. Жалпы IT саласында бір көп болса, бір 10-15 қана видео, 10-15 қана видеолар бар да, активно жұмыс істеп жатқан. Солардікі ғана көрсетеді. Кімдікі активно емес, олар уже төменге түсе бастайды. Просто көрсеңіздерші, бастап көріңіздер, бастау қиын, бірақ бастасаңыздар уже ары қарай кете береді. Иә, айтпақшы, егер ана IT контент бастайтын болсаңыздар, бізден мысалы, егер біз енді кім қандай IT контент болса да, біз оларды қолдауға дайынбыз да, өзіміздің Телеграмда, YouTube-та барлық жерде көрсетеміз да, IT контент көбейген жақсы да. Бірақ бір ғана шарт бар. Ол кезде бір ғана шарт. Едіге ағай, ол кезде бір шарт. Кемі 50 видео болсын. Себебі, мысалы, біз егер сіздермен бөлісетін болсақ, мына жерге негізі неде каналдардың ішінде андай бар, каналдар мен кеңес беретін каналдар деген нәрсе бар. Сол жерде мысалы сіздер действительно ашып отырсаңыздар, біз сізге көмектесеміз. Тіпті мен өзім рекомендациялық каналдарға қосып қоя аламын сіздерді. Егер шынымен жақсы контент жасап жатсаңыздар, мен онда не үлкені мен контент көбейткенге құптап отырамын. Сұрағыңыз бар ма? Мағжан аға. Жалпы осы. Ағай сұрақ қойса болады ма? Қоя қойыңыз. Ана оқушылар үйретесіз бе сіз? 6-шы класстан бастап. Пайтында. Негізі оған дайын мен нелердің барлығын түсіріп қойдым да. Видеолардың барлығын. Осы үздік білім деген YouTube-қа аштым. Сол жерге біліп қойғанмын. Просто көрсін да болды. Тегін бар, барлығы бар. Қазір менде өзімде уақыт болмай жатыр. Рахмет. Сода бар ма? Болды, рахмет. 6-шы сыныптыкын питонға арналған бөлімі 3090-ныкын барлығын 10 сабағын түсіріп болдым. Алматы кітап бойынша. 7-ші сынып Алматы кітап бойынша тоже бітірдім. 8-ші кітаптыкын 10-кінде бітірдім, по-моему. 9-шы кітап 3090-ны бітірдім, бірақ 9-шы сынып ол 4090-да да жалғасып кеткен екен да, не бойынша. Пайгейм бойынша жалғасып кеткен. Негізі 3090 бөлімдерін барлығын бітіріп қойдым. 6-шы сынып, 7-ші сынып, 8-9-ды. 3090 ғана. Одан бөлек курс та бар, 0-ден бастау деген бар, басқа да бастау бар. Жалпы үзбей қарасаңыздар, негізі біршама білім аласыздар деп ойлаймын. Одан бөлек МТ-ге Так, негізі дауысым естілмей қалды. Дауысыңыз естілмей қалды, Ерғали аға. Мен қолым тиіп кеткен бе? Қай кезден бастап естімей қалды. Оны айтайын дегенім. Так, сіз жаңа не ОБТ жайлы бастадыңыз. Иә, ОБТ бойынша негізі ОБТ енді басталғандықтан ОБТ-ға қалай дайындалу керек, жай ғана мен өзімнің ойым бойынша мен жібергем, себебі ол жерде енді ОБТ информатикаға біріншіден әлі контент жоқ. Сол үшін кім қалай бастау керек білмейді. Бірінші нәрсе ОБТ-ға туралы айтатын нәрсем, мен бастапқы 4 видеоны қарайтын болсаңыздар, кіріспені қосымша, яғни 5 видеоны көретін болсаңыздар, кіріспеде мен айтып өткен едім, қандай тақырыптар мүмкін болатын, келетін деген. Және оның арасында 30-40% питоннан келеді. Сіздер питоннан дайындалсаңыздар, одан қазіргі уақытта питон туралы көп материалдар көп, дайындала беріңіздер. Әрине одан басқа Excel бар, немесе HTML бар, басқа бар. Негізі оларда бар, бірақ айтайын дегенім, информатикадан жалпы контент
бай жай-жай өсіп келе жатыр. Егер қатты керек дейтін болсаңдар, онда Ресейдің Еге бойынша қарасаңдар болады. Еге деген ол қадымда ENTE сияқты информатиканы бізден бір 10 жыл бұрын информатиканы енгізген, бірақ тақырыптары өте күрделі, ауыр. Омен дайындалсаңдар да болады. Қосымша ақпарат ретінде. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Саламатсыз ба? Менде сұрағым бар еді. Мысалы, субтитр бойынша қазақша қоссам, анда автоматты түрде қосуға бола ма, әлде қолмен жазамыз ба? Қолмен жазылады, өйткені әлі де болса, мынау бізде негізі Google тек қана орыс тілді ғана және басқа бір оншақты тілді ғана істейді. Қазақ тілі әлі кіре қойған жоқ оған. Өйткені қазақ тілге контент аз болғандықтан жалпы онда көп істеп жатқан жоқ. Субтитр қосатын болсаңыз, қазақшаны біріншіден қате аударады және дұрыс емес аударады. Жалпы сөздердің мағынасы да сөздердің сөйлеуінің өзі де өзгеріп кетеді. Сол үшін субтитр қазақша жазу керек болады өзі. Мен өзім ютубер деп санамаймын өзімді. Негізі ютубер емеспін. Ютубер деген мен үшін кәдімгі YouTube-тан ақша табатын адамдарды айтады. Менің өз ойым сол. Менің мақсатым ақша табу емес еді. Менің мақсатым жалғыз ғана өзім білетін білімді беру болды. Сол үшін YouTuber емеспін деп бірден айтайын. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Қандай сұрақтар болмаса онда эфирді аяқтайық. Иә, аяқтайық онда. Жақсы, еркелеге сізге рахмет. Уақыт бөліп осындай. Сау болыңыз. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Келесі сабақтарда жүздескенше дедік. Жақсы. Сау болыңыз, рахмет.